Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, арнамызға қош келдіңіздер. Адам баласы үшін екі дүниеде де ең биік дәреже ол Алла Тағаланың сүйікті құлы болу. Қасиетті қазақ даласында да Алланың сүйікті құлы болған әулелер өткен дүниеден. Көзі тірісінде Алланың қасиеті дарып, болашақты болжап, өзінің қай уақытта өлетінін нақты айтатындай дәрежеге жеткен. Осындай тақуалығымен атағы шыққан әулелердің бірі Мәшһүр Жүсіп атамыз. Мәшһүр Жүсіп атамыз қазіргі Павлодар облысы Баянауыл ауылында дүниеге келген. Ол кісі осы өңірдегі соңғы сопылардың ұрпағы болып есептеледі. Әулие атамыз 1931 жылы дүниеден өткен. Өзінің өліміне 10 жыл уақыт қалғанда, яғни 1921 жылы Мәшһүр Жүсіп бар туыс-туғандарын ел жертін жинап алып, бір жерді анықтап көрсетіп, менің мазарымды осы жерге қазыңдар. Мені жатқызып емес, отырғызып жерлеңдер. Әлсін-әлсін хабар алып тұрыңдар. Менің денем 40 жыл бойы бұзылмай сақталады делінген. Қайтыс боларынан тура бір жыл бұрын үлкен келіні Ақзинептің інісі Дүшжанға мазарын қазыра бастайды. Өзі үнемі басы қасында отырып, иенің ұзындығын қадағалап жүрген. Мазары дайын болған соң алыс жақын ағайын туысын жинап, көзетірісінде өзінің жаназасын шығарып, құрбан шалып, ас бергізген. Бұның себебін сұрағанда ауылдастарына былай деп жауап берген. Мені 73 жасқа толмайынша балталасаңдар да өлмеймін, ал 73-ке толған соң жалынсаңдар да қалмаймын, ажал құшамын. Мен өлген соң қазақ елі қатты әлсірейді. Ас беріп, намаз шығаратындай жағдайда болмайсыңдар. Жаназа намазын оқымақ түгіл, жейтін нан таппай, бақа шаян жеп кетесіңдер деп 1931 жылы ашаршылықтың болатынын болжап нақ айтып кеткен. Расында да әулие жан тапсырып өмірден өткен кезде аштыққа ұшыраған әбден әлсіреген өлермен болған халық марқұмның мейітін мазарына зорға көтеріп апарған екен. Өлерінің алдында осы әулие Мәшһүр Жүсіп қазақ еліне мынандай тағы да бір маңызды өсиет қалдырып кеткен. Мен өлген жылы 1931 жылы жұт келеді, қалың қазақ қырылады. Жұттан аман шыққан ел 70 жыл құдайсыз қоғамда өмір сүреді. Одан кейін қазақ елін 30 жыл ұры қары басқарып, былықтырады. Осының бәрінен өткеннен кейін ғана қазақ даласына қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман туады деп айтып кеткен екен. Алланың сүйікті құлы болған әулие Мәшһүр Жүсіп атамыздың төрт болжамы бұл күнде орындалып отыр. Оның біріншісі өзінің өлімі, екіншісі ел басына келген ашаршылық, үшіншісі 70 жыл кеңес үкіметінің бодауында Құдай жоқ деп жүргеніміз, төртіншісі 30 жыл бойы жемқорлардың елді билеп тонағаны. Енді бесінші болжамы бойынша 2021 жылдың аяғына қарай 30 жыл толық толғаннан соң 2022 жылы билік басына адал сүт емген қазақ халқына қайырлы басшылар келеді деп болжаған екен. Алла Тағала қалап, осы Мәшһүр Жүсіп атамыздың бесінші болжамы орындалып, қазақ елінің басына мәңгілік бақ орнаса екен. Әмин. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, сау саламатта болыңыздар.